Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz bugün tağı da süyüktü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanına arnalgan Peygamberimiz Muhammed attı sabahlarımızda odan ara jalgastıramız. Mine Allah'tın mirimmen biz bugün осы сабақтарымыздың екінші тарауына, яғни екінші бөліміне ол да болса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның тікелей өмір баяны. Яғни бұдан кейінгі сабақтарымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның пайғамбар болғанға дейінгі және болғаннан кейінгі кезеңдерде, яғни тарихта ізбе-із орын алған оқиғаларды танысатын боламыз. Және солардан қажетті пайдалар алатын боламыз. Яғни осы екінші тараудағы бірінші бөлім пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның пайғамбарлыққа дейінгі өмірі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мекке қаласында дүниеге келді. Ол дүниеге келген жыл тарихта піл жылы деп сақталып қалған. Өйткені сол жылы Йеменнің Абраха деген патшасы қақпаны бұзу үшін Меккеге жорық жасайды. Және сол жорығында әскерінде оның пілі болады. Және сол піл қақпаға жақындаған кезде жүрмей қояды. Әрі олар оны жүргізгісі келеді, бірақ піл жүрмейді. Кері қарай қайта береді. Сол кезде Алла Тағала оларға құстарды жібереді. Және сол құстардың ауыздарында және екі тырнақтарында кесектер болады. Бірақ ол жай кесектер емес. Ол кесек түссе адамның үстіне сол денесін тесіп кететін болады. Және олар жара болады. Сөйтіп сол әскердің барлығы қырылып қалады. Және қалғандары кері қарай қайтады. Абраханың өзі жолда қайтыс болады. Міне сол жыл Хиджраға дейінгі 53-ші жыл болатын. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Меккеден Мединаға көшкенге дейінгі 53-ші жыл болатын. 53-ші жыл. Ол мына бүгінгі күн санауымен 571-ші жылға тең келеді, сәйкес келеді. Оның әкесі Абдуллах ибн Абдул-Мутталиб болған. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалам әкесі ол өзінің анасының ішінде жатырында болған кезде қайтыс болды. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жетім болып дүниеге келді. Оның анасының аты Әмина бин Уахб болатын. Ол Бану Зухра тайпасынан шыққан болатын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әр 6 жасқа толмаған кезде ол кісі де қайтыс болып кетті. Сонымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ерте жастан толығымен жетім болып қалды. Оның анасы қайтыс болғаннан кейін оны Абдул-Мутталиб деген атасы өзінің қарауына, бағуына алды. Ол оны өте жақсы көретін. Және оның өзі оны Мухаммад деп қойды. Кейбір риуаяттарда, тарихшылардың кітаптарында Мухаммад деген ат арабтарға ешбір арабта болмаған. Ол осы есіммен аталған ең бірінші адам еді деп келеді. Және оның мағынасы біз алдыңғы сабақтарда айттық, мақтаулы деген атты білдіреді. Өте мақтаулы деген атты білдіреді. Яғни мақтаулы сипаттардың барлығын өзінің бойына біріктірген адам дегенді білдіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға 8 жасқа жақындап қалған кезде оның атасы да қайтыс болады. Бірақ қайтыс болудан бұрын ол өзінің баласы Абу Талиб деген баласына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды өсиет етеді. Мухаммад осын сен қарайсың, қамқорлығын аласың деп өсиет етіп соған тапсырып кетеді. Неге дәл сол Абу Талибке, басқа көкелеріне, Хамзаға емес, Аббасқа емес, не басқаларға емес? Өйткені Абу Талиб пен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әкесі Абдуллахтың анасы бір болатын. Екеуі бір анадан болатын. Биньямин мен Юсуф бір анадан еді ғой. Яқубтың балалары. Қалған балалары басқа анадан болатын.
Сондықтан да арғы ағалары Юсуфты қызғанды, Бениамин екеуін. Әне әкеміз Юсуфты көбірек жақсы көреді деді. Өйткені олардың анасы бөлек болатын. Міне дәл сол сияқты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әкесі Абдуллах пен Абу Толиб бір анадан, бір әкеден болатын. Ал Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ағалары, көкелері Хамза, Аббасты айтатын болсақ, олардың Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әкесі мен әкесі бір болғанмен аналары басқа болатын. Түсінікті ғой, иә? А оның шынайы аты Абу Талибтің шынайы аты Абдуманаф болатын. Ал енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды сүт аналары кім болған? Яғни сүтін беріп асыраған. Халимадан бұрын Суайба деген Абу Лахабтың еркіндік берген күң әйел болған. Сол оны бірінші, ең бірінші оған сүт берген, соны өзінің сүтімен асыраған сол болатын. Сол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мен бірге кезінде, яғни одан бұрынырақ, өйткені Хамза Пайғамбарымыздың көкесі үлкендеу болатын ғой жасы. Сол Хамза жас кезде ол Хамзаны да емізген болатын. Оны да сүтімен баққан болатын. Сонымен Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мен Хамза оның көкесі екеуі не болып тұр? Сүт аға іні болып тұр, иә? Сүт аға іні, сүт әке, яғни сүт емізу жағынан әке болған, аға болған, немесе қарындас болған адамдар қандай басқа адамдардан саған айырмашылық? Олар дәл өзіңнің туған ағаларыңдай, дәл өзіңнің туған сіңілдеріңдей. Оған мысалы өзіңнің сүт ағаңа қыз бала тұрмысқа шыға алмайды. Ұл бала өзінің сүт қарындасын тұрмысқа ала алмайды. Екеуі бір ананы емген болса, ондай қызға үйленуге болмайды. Ол махрам болады. Яғни үйленуге харам болады. Ал екінші оны емізген әйел ол Халима болған. Әс-Саадия. Яғни Сәди руынан Әс-Саадия деген сол рудан шыққан. Ол болашақ Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды өзінің Абдуллах деген баласымен бірге емізген екен. Енді оны асыраған, оған қараған кісілер кім болған? Яғни біз бұдан алдыңғы екі кісі, Суайба және Халима, олар кім? Оның сүт аналары болған. Ал енді асыраған әйелдерде болған ғой, қараған, кішкентай кезде соған, иә, қамқорлық жасаған. Ең алдымен оның анасы Әмина. Содан кейін, иә, 6 жасына дейін анасы қараған. Содан кейін әлгі Суайба және Халима, иә? Ал енді содан кейін Әш-Шайма Халима дегеннің сүт анасының қызы және оның сүт әпкесі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды Әш-Шайма деген кісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға қарайтын болған. Кейін Пайғамбарымыз пайғамбар болғаннан кейін ол Хауазин тайпасымен бірге Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға делегация болып келіп, және сол кезде ол орнынан тұрып, өзінің сыртқы киімін шешіп, оған ерекше құрмет көрсетіп, оның астына төсеп, соған отырғызады. Содан кейін Айман деген кісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қараған апайы болған, яғни соған қамқорлық жасаған кішкентай кезде. Ол оның аты Барака Әл-Хабашия болған, яғни оның ұлты не болған? Әл-Хабаши, Эфиопиялық. Бұл Айман оның әкесінің күңі болған. Сөйтіп Пайғамбарымызға қараған, әкесі қайтыс болғаннан кейін ол Пайғамбарымыз саллаллаху болашақ пайғамбардың меншігіне өтеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қайтыс болғаннан кейін бір хадисте келеді, Абу Бакр мен Омар. Бір күні Абу Бакр отырады, сөйтіп Омар келеді қасына. Абу Бакр айтады, Омар, жүр Айманды зиярат етіп қайтамыз дейді. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тірі кезде біз сол кісі үнемі сол кісіні зиярат ететін дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, бізде барып зиярат жасап қайтайық дейді. Сөйтіп оған барады. Сөйтсе Айман оларды көрген кезде жылап жібереді. Сол кезде олар одан
Сен не үшін жылап атсың? Аллаһтың алдында Аллаһтың елшісіне дайындалған нәрсе жақсы ғой дейді. Ол жәннатта ғой, неге жылап атсың дейді. Сонда ол мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Аллаһтың алдындағы дайындалған нәрсе не екендігін білмегендіктен емес, яғни мен білем Аллаһтың алдында пайғамбарымызға ең жақсы нәрсе дайындалған, бірақ мен көктен түсетін уахилардың тоқтап қалғандығына жылап атырмын дейді. Әрі бұл Абу Бакр мен Омарға әсер еткені соншалықты, олар да жылап жібереді сол жерде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарлыққа дейін не істеді? Барлық пайғамбарлар қой баққан, мал баққан. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам да біздің пайғамбарымызда жас кезінде, бала кезінде, жас өспірім кезінде өзінің тайпаластарының, құрайштықтарының қойын сыртта бағатын. Не үшін Алла Тағала пайғамбарларға қой бағуды сондай нәсіп еткен? Өйткені әрбір пайғамбар қойшы болған деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Не үшін? Өйткені бұл неге үйретеді адамды? Сабырлыққа үйретеді, төзімділікке үйретеді, асықпауға үйретеді. Және әрбір қойшы болған адам, шопан болған адам әрбір қойға қарап жүреді. Яғни осындайға тәрбиеленген, үйренген адам өзінің үмметінде осылай жақсы қарайтын болады. Ол бақташы. Әрі пайғамбарлар да бақташылар. Олар егер қойшы өзінің қойларына бақташы болса, пайғамбарлар өздерінің үмметіне бақташы. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтқан, сендердің әрқайсың бақташысыңдар деген. Мысалы, ер адам өзінің отбасына бақташы, әйел кісі өзінің үйіне және үйіндегі нәрселерге бақташы. Тура сол сияқты сендердің әрқайсысың бақташысыңдар, сендер әрқайсысың сұраласыңдар деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Аллаһ Тағала қайсы бір пайғамбарды адамдарға жіберсе де міндетті түрде ол қой бағатын дейді. Сонда сахабалар, сіз де ме уа Аллаһтың елшісі дейді. Иә, мен де меккеліктердің қойларын екі қарат ақшаға бағатын дейді, яғни азғантаяқ ақшаға. Ол сондай ақ пайғамбарлыққа дейін саудамен де айналысатын. 25 жасында ол Шамға сауда істерімен айналысып барады. Ол Сирияның оңтүстігінде қазіргі орналасқан Бусра деген қалаға барады, бірақ қайтады. Сөйтіп қайтып келгеннен кейін ол Хадиджа бин Хуайлид, яғни Хадиджа анамызға үйленеді. Әрі ол оның ең бірінші әйелі болады. Ал пайғамбарлыққа бірнеше жыл қалғанда, оның жасы 35-ке толғанда Қағбаның қабырғалары бұзылады. Сонымен оны қайтадан салуға тура келеді. Ал бұдан бұрын, яғни неден бұзылады олар? Сел болады. Яғни қатты жаңбыр жауады. Сөйтіп судан Қағбаның қабырғалары қатты зиянға ұшырайды. Одан бұрын не болады? Өрт болады. Сонда құрайштықтар Қағбаны қайта құруды шешеді. Бұзып қайта құруды, жөндеуді. Әрі олар оған тек адал тапқан ақшаны ғана беруге келіседі. Яғни өткені Аллаһтың үйі Қағбаға арамдықпен табылған ақша. Ондай нәрсе болмайды. Сөйтіп олардың соншалықты күнәға батқаны, сол адал жолмен тапқан ақшалары Қағбаны қайта көтеруге жетпейді. Демек бұл неге нұсқайды? Меккелік мүшриктер нендей қараңғылықта, нендей күнәларда жүргеніне. Бірақ олар осы ақшаны жинағаннан кейін, сол қайта құруды шешкеннен кейін, олар әр бір тайпаға өзінің бір Қағбадан бір бөлігін береді. Яғни сендер мынаны саласыңдар, сендерге мынау деп, мына бөлік сендердікі деп. Әрі олардың барлығы өзінің жұмысын бітіргеннен кейін енді қара тасты өзінің орнына қою сәті келеді. Сол кезде олар осыны кім көтеріп қояды? Енді әрбір тайпа сол жәннаттан түскен қара тасты оның өкілі ұстап қойғанын қалайды. Және осы үлкен дау-дамайға тіпті соғысқа алып келуі мүмкін еді. Егер біз қоямыз немесе біз қоямыз деп тартысып қалса. Әрі Қағба аяқ бітірілу, осы қара тас қойылмай қалуы мүмкін еді.
Сондықтан да олар келісімге келді. Яғни сол тартысып жатқан кезде былай келісімге келді. Қазір күтеміз. Осы жерге келген ең бірінші адам кім болса, сол біздің осы кикілжіңді шешеді. Яғни осы біздің дауымызды шешеді. Сол айтады кім қоятынын, әрі сол кезде соның айтқанын біз істейміз. Жарайды ма дейді? Сөйтіп бәрі соған келіседі. Солар отырған кезде, бір кезде Аллаһтың қалауымен, әрі Аллаһ бұны арнайы солай істейді. Ол өздігінше емес. Жа, айтады ғой бұл, не дейді? Кенеттен дейді ғой. Жоқ, кенеттен емес. Аллаһ Тағала дәл сол пайғамбарымыз, болашақ пайғамбар Мұхаммадты саллаллаһу алейхи уассалам жібереді. Әрі сол Мұхаммад кіріп келеді сол кезде. Және олар оған осы пікір таластың, осы тартыстың шешімін соған ұсынады. Яғни олар оның үстіне білет, Мұхаммад олардың арасындағы әмин, ең шыншыл, ең аманатшыл болған, ешқашан өтірік айтпаған. Ол сонда біреуінің үстіндегі сырт киімін сұрайды. Біз плащ деп айтамыз ғой. Сөйтеді де, соны оны қара тастың сол жаятта соның үстіне әлгі қара тасты қояды. Сосын әрбір рудың өкіліне әлгі киімнің, сыртқы киімнің, плащтың шетінен ұстауды бұйырады. Сөйтіп оны қағбаның әлгі қара тас тұратын бұрышына дейін көтеріп алып келуді. Және сөйтіп көтеріп тұруды бұйырады да, сол қағбаға алып келінген кезде Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам Аллаһтың қалауымен сол қара тасты өзінің болашақ пайғамбардың қолымен сол бұрышқа қойылады. Сол қара тас мынау қағбаның айналасында матаф деген жер бар. Яғни тауап жасайтын. Ішкі тауап жасайтын жер. Сол матафтан, яғни мынандай еденнен 1,5 метр биіктікте орналасқан. Ал қағбаның есігі оны олар, яғни меккеліктер өзінің алғашқы деңгейі төмен болатын, адамдар кіріп шығу мүмкіндігі болатын. Бірақ құрайшылықтар оны 2 метрге көтеріп қойды. Не үшін? Өйткені олар оған тек өздерінің қалаған адамдарын ғана кіргізгісі келді. Қаламаған адамдарын кіргізгісі келмеді. Содан кейін қағбаның қабырғаларын олар 2 есе биігетті. Бұрынғы болған биіктігінен 2 есе биігетті. Сөйтіп олар 18 шынтаққа көтерілді. Ал қағбаның ішінде олар екі қатарда 6 бөрене орнатты. 6 діңгек тұр. Бірақ ол діңгектер 2 қатар болып тұр. Түсінікті ғой, иә? Енді елестетіп отырсыңдар ғой, іші қандай, иә? Ішінде еш нәрсе жоқ. Бірақ 2 қатар не бар? Бөренелер тұр. Тік. 6 ау. Сөйтті де үстін 15 шынтақтай биіктікте үстін шатырмен жапты. Ал бұрынғы қағбада, осыған дейінгі қағбада шатыр да болмайтын, бөренелер де болмайтын, еш нәрсе болмайтын. Содан кейін Айша анамыздың хадисінде келгендей, оған, яғни болашақ пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам оңашалану не жақсы көрсетілді. Өйткені ол оңашалауды жақсы көретін болды. Сөйтетінде ол Хира деген үңгірге, тауға барып, Хира деген үңгірде оңашаланып, сол жерде игі істермен айналысады. Яғни түнде ол немен, неде көрініс табады? Ол түндерін Аллаһқа құлшылық етіп, ғибадатпен өткізетін. Және сол кездің өзінде Аллаһ Тағала оның жүрегіне путтарға деген жек көрушілікті салған. Ол ешқашан ешбір путқа табынған емес. Ешқашан ешбір путқа дұға еткен емес. Ешқашан ол арақ шарап ішкен емес. Ешқашан өтірік айтқан емес. Ешбір жамандықты ешқашан тіпті пайғамбарлыққа дейін де істеген емес. Сөйтіп оған бірте-бірте мынау өзінің халқы белшесіне батқан ширкке, көп құдайшылыққа деген жек көрініш жүрегіне салынады. Және ол үшін ол
ең жеп көрінішті нәрсе болады. Бізге де балалар көп құдайшылық, яғни Аллаһтан басқадан сұрау, Аллаһтан басқаға құлшылық ету, Аллаһтан басқаны Аллаһтың Аллаһпен өзіңнің ортаңа қою. Міне бұл нәрселер бізге ең жеп көрінішті нәрсе болу керек. Басқа құналардан да жеп көрінішті болу керек. Не үшін? Өйткені бұл Аллаһ үшін ең жеп көрінішті күнә. Және бұл адам тәубе етпесе ешқашан кешірілмейтін күнә. Аса жоғары Раббымыздан бізді бір құдайшылықта өмір сүруімізді және бір құдайшылықта өлуімізді нәсіп етуін сұраймыз. Аса жоғары Раббымыздан бізге пайдалы білім қабыл болатын амал, адал ризық беруін сұраймыз. Біздің істеріміздің, біздің бүкіл іс-амалдарымыздың, ғибадаттарымыздың ықыласты болуын және сүннетке сәйкес болуын сұраймыз. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك